В общем-то, барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге мен, Блогер Данс, және де мен бүгін Майнкрафт ойнайтын боламын. Видео түсіріп жатырмық, есік жауып жерінде. Так, бүгін, достар, мен мына өзімнің неме обзор жасайтын боламын. Ал ендеше кетті. Так, достар, міне, мынау менің үйім. Міне. Тез обзор жасауымыз керек. Міне. Мынау іші, міне, міне, міне. Заттар ғой сундукта енді. Давай, челлендж, тез обзор жасау керек. Міне. Міне, үйдің іші, мына үй пустой, бірақ бұл сарай. Мен сырты өте әдемі, өзім фантазиямен салдым. Мынау менің қорам. Так. Мынау менің нем, Диастың үйі. Айтпақшы, Диас, амандас. Салам. Міне, мынау Диастың үйі. Давай, тез обзор жасау керек. Ой, Үй! әдейі әдейі болған жоқпын. Міне, балкон. Заттар мүмкін салып жатырмын. Тоқта. Ей! Мен әдейі ұрған жоқпын. Әдейі ұрған жоқпын, әдейі ұрған жоқпын. Қазір өзім Міне, мынау Диастың үйі, өлтіріп тастаймын қазір. Өлтірем. Мынау Бум. мынау тапшан. Мына жерде Өт әдемі сан. Мен болса. Мына, міне, мына жерде мен ашып қояйын. Так, сен ергесің ғой деп просто. Мынау морковьтың егіні. Мынау морковьтың егіні. Мынау менің кәдімгі нанның егіні, бидайдың. Мына инвентарь пустой, пустой. Мынау шахта, бұны көрсетемін дегенше 100 жыл болады, келесі видеода көрсетемін. Егер де 10 лайк басылса осы видеоға, 10 лайк бассаңыздар, онда мен сол шахтаны көрсететін боламын. Так. Не корона проводится? Так, вообще, так, в общем, достар, міне осындай. Ал мынау мобтар фермасы. Так, міне үстінен көрсетілгенде осындай болады. Так, ойбай! Ал ендеше біз кеттік. Ай, ё-моё, ағаш. Е, харам, жоқ, қара десең. Так, сиырларды көбейтіп жіберейік онда. Е, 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 чікінай, чікінай, чікінай. Біз сен белдерің шықпай не істеп жатсыңдар? Чікінай, чікінай. Ой, Уже, қымбат. уже үйреніп жатыр мыналар. Ше, Кімдер? мыналар. Ой. Мына қара, балтаны жүзіне қанша алады. Есе, балтаң ана алмаздарыңды менімен бөліспейсің ғой сен. Еще өзің сұрамайсың ғой. Мен Мен сұрасам. сұрасам ғана беруің керек па не? Мә, мен былай жайдан жай беремін ба не? Сұрау керек қой адам деген. Қатырасың сен. Не қойшы. Так, достар. Осымен видео қысқаша болды. Бітті ма, не болды? Ой, қысқаша видео. Бітті, нормально, және Осы видеоға бір 20, жоқ, иә. Сіздер мен көбісіңіз подпискасыз қарайды екенсіздер. Алдыңғы видеоны қарасам, ең бірінші видеоны 26 просмотр. Ал одан кейінгі видеоны 16 ма, 17 ма просмотр. Ал сіздер деген менің арнамда тек 11 ақ қана подписчик. Сондықтан менің арнама тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, коммент жазыңыздар. Иә, өстіңіздер болсын. Мен мұнда екі скелет бірге жүр. Е, бергеле, шакал. Давай мен мына скелетті өлтірдім. Және де ертең Brawl Stars'tan video шығарып. Иә. Сосын мен Майнкрафттан кино түсір десеңіздер, түсірейін. Түсіреді, конечно. Егер осы видеоға 17 лайк басылса, онда сізге түсіремін. Ал онша, достар, сау болыңыздар.